Қазақстанда жаңа ұғым микробизнес енгізіледі. Бұл туралы Қазақстан Республикасы кәсіпкерлерінің ұлттық палатасы президиумының төрағасы Тимур Құлыбаев айтты. Бүгінде бізде тіркелген 1,5 миллионнан астам кәсіпкер бар. Оның 20 мың орта, қалғаны шағын бизнесте жұмыс істейді. Тіпті оны микробизнес деп атауға болады. Бүгін біз үкіметте осы туралы сөз еттік. Үкімет 15 адамға дейін кәсіпорынды микробизнес деп тану жөнінде шешім қабылдамақ. Міне, дәл осы топқа кіретін адамдар үкімет ұсынып отырған қолдау мүмкіндіктерінен мүлдем хабарсыз, деді кәсіпкерлердің ұлттық палатасы президиумының төрағасы. Қытайдың өндірістік секторындағы жағдай нашарлай бастады. Бұған HSBC Holdings және Market Economics мәліметтері дәлел. Қытай өнеркәсібіндегі іскерлік белсенділікті сипаттайтын индекс төмендеп 50 пункт құрады. Қаңтар айында өндірістік сектордағы сатып алулар жөніндегі менеджерлер индексі 49,5 пункт құрады. Бұл фактор әлемдегі көлем бойынша екінші экономиканың баяулағанының дәлелі. HSBC зерттеулері бойынша ол индекс көлемінің баяу өсуімен жаңа экспорттық тапсырыстардың қысқаруына байланысты төмендеді. Euromonitor International зерттеу агенттігі шетелдік туристердің таңдауы жиі түсетін әлемдегі 100 атақты қалаларды атады. Атап өтерлігі, биыл бірінші ондыққа Азияның бірден 6 қаласы енді. 32 азиялық қала жүздікке кірді. Бұл шетелдіктер үшін осы өңірдің ерекше тартымдылығын көрсетеді. Бірінші орында Гонконг, қалаға келген саяхатшылардың жалпы саны 24 миллион адам. Екінші орында Сингапур, бұл жаққа 21 миллион адам саяхатшы ат басын тіреген. Бұл додада Бангкок 15,8 миллион адам және Лондон 15,5 миллион адамға тең түсіп тұр. Бүгінгі экономикалық жаңалықтар осы. Сәттілік бізбен бірге. Кезек өздеріңіздер, тілектер. Рахмет, Ерболат.